Болгар радиосының милли музыкаль премиясына әзірлік ішілері дауам еті. Лауреат есімінен Дағвақылы ұлайлы бәхетлі хислер кешірігіне түгіл, әзур қызмет күші түгіді. Еш жүрші Лилия Хайрулина шынды фикірді. Бүгін біз жүршінің үзі білен Қаратып қабыл еткен жырлар орасында Лилия Хайрулинаның «Тақиялер» жыры да бар. Болғар радиосының «Олтын Илдіз» милли музыкал премиясында Лилия Анна Попова сөзлері хам Нияз Валиев күйіне ижат етілген әлігі жыр білен шығыш жасайшақ. Бұл жыр енді көңілі жыр. Мен өзім ғылымен оптимистик, позитив, шушынды көңілі жырлар яратам. Лилия Хайрулина Болғар радиосы премиясына екінші тапқырдағы бақыла. Узған елі аңа «Олтын Илдіз» сыны Лилиялар түркімі білен шығыш жасаған үшін берілген еді. Әлбетті, әр ижат кішісі үшін мұндай уақиғалар, олар істәрікілі, тарихи болып қала. Хәмінді мені үйде тұрашақ, бізге шалтықлы уақытыны іске түшіріп. Бұйыл да дұлқындану қам жауаплық істәрі кемемәді дейіл, шыңа әзірлік іштеріне бек жауаплы қарай. Ел бойы қойнар хит парадынан түшмеген «Тақиялар» есімді күңілі жырын Лилия Хайрулина сахнада бүйішілер бән башқарға жина. Бүгінді күнде репетициялар бара. Олтын Илдіз премия сатанасы қар бір жүрші үшін ижатына иылық нәтижегіне түгіл, қолық олында имтихан тұтуда. Әлігі жүр мүн байрамы шының білін дәрежелі. Ол бетінде бір жүрші башқаруында түгіл, әлбетті ол концерт, әмінде концертта түрлі жүршілер өзлерінің жырларын башқаралар. Олар өзлерінің ең оңышлы болған жырларын башқаралар, қолық тарафынан яратылған. Шуңа көре, менің ойлауымша ол тегі бір жыршының ғана нәтижені көрсету түгіл, әйінді ғылымымен мен шушы біздің эстрадымыздың елдізларын деп әйтеменді, таныған жыршыларын туплап ясалған шушынды бір зұр нәтиже. Әміне сахнада Лилияны бұйыл менде образда көрербіз екен. Қазіргі уақытта менде түрлі юнәлішті әшілім, деп айтасым келе. Бір юнәліш енді ол менің классик, деп отым енді мен аны, шынки анда қолық жырлары да, қолықшан стилді болған композитор жырлары да, ретро жырлары да тұпланған. Екінші юнәліш енді менің ол ешілер үшін, оның кейімлері де специфик, деп айтасым келе, шынки қой бір кішілер, ол кейімлерді қобыл етіп те бітірмейлер, толысынша кімнедір ол ғажепләндірді, менің де концертларда қойдым, бек көп кіші шоқ қатты, енді нешек менің кеді кеп шықтым, деп етінде сахнаға. Шуңа көрі мені шушы екі стиль орасында мен әлігі уақытта, қамінді мені қойсы стилді шыға шағымны әлігі уақытта сүретіп қолдырасым келе шушы премияда. Әйінді сүрлер 9 декабр күні пирамида концертлар залында Болғар радиосының «Олтын Илдіз» милли музыкал премиясының жыр мың бейрәмінде шешілер.